бұрынғы ұлттық экономика министрі қуандық бешімбаев өзіне тағылған айыптарды мойындамады бүгін елордада осы саясында сот процесі өтті оған қасақана адам өлтіру зорлық зомбылық фактілері бойынша айып тағылып отыр ал оның адвокаты істі прокурорға қайта қарауына жіберуді сұрады сондай ақ прокурор айжан аймағанованың айтуынша бұрынғы министр мен марқұм салтанат нүкенова заңды некеге тұрмаған болып шықты айта кетейік 2023 жылдың 9-шы қарашасында астана Мерамханаларының бірінде қайғылы жағдай болып бұрынғы ұлттық экономика министрі қуандық бешімбаевтың әйелі салтанат нүкенова қайтыс болды сол оқиғадан кейін бешімбаев қамауға алынды